Еуропа. Еуропа елдерінде ислам мен терроризм арасын байланыстыратындар көп. Бұл үлкен проблема. Бұл құбылыстың кейбір себептеріне тоқталсақ, батыс елдерінде АқШ, Еуропа, Ресейде, араб елдерінде бірбеткей, шектен шыққан мұсылмандар бар. Олар террористік әрекеттерді жасайды. Осы арқылы адамдардың ойында теріс көзқарас қалыптасады. Кейбір мұсылмандардың жасап жүрген әрекеттер арқылы исламды солай екен деп ойлау, бұл зұлымдық әрі дұрыс емес. Ислам бейбітшілік, толеранттылық діні. Ислам басқа дін өкілдерімен жау емес. Ислам елінде ғасырлар бойы басқа дін өкілдері бейбіт бірге өмір сүрді. Бұдан құтылатын жол менің көзқарасымда исламды дұрыс бейнесінде жеткізу. Оны барлық бұқаралық ақпарат құралдары арқылы тек Қазақстан не Египет қана емес, бүкіл әлемдік деңгейде исламның басқа діндегі, өзге көзқарастағы адамдармен бейбіт өмір сүре алатынын, әлемге мейірім таратуға келгенін, жер бетінде бүлік шығаруға тыйым салынатынын түсіндіру қажет. Ислам ешқашан мұсылман еместі өлтір деп бұйырмайды. Батыс елдерінде исламдық қате түсініп, басқаларды кәпір, тозақтық деп жар салып, басқа да жағымсыз іс-әрекеттері ислам жайлы теріс пікір туғызды. Яғни, дұрыс исламды үйрету жолында, оны көпшілікке дұрыс жеткізу бағытында көп жұмыстар керек. Әлеуметтік желілерді кеңінен пайдалану қажет. Өйткені қазіргі адамдар кітап көп оқымайды. Интернеттен қараған жеңіл оларға. Әл-Азхар, Нұр Мүбәрәк секілді ислам университеттерінің жауапкершілігі мол бұл тұста. Сонымен қатар, имамдар мешіт мінберлері арқылы көпшілікке түсіндірулері қажет. Исламның бейнесін бұзып жүрген террористік ұйымдарды жою да маңызды. Оны халықаралық деңгейде мемлекеттер біртіндеп шеше алады. Мысалы, ислам ынтымақтастық ұйымы, онда Қазақстан да мүше. 56 ислам мемлекеті бар, олар үлкен күш. Террористік ұйымдарды жоюға күш жұмылдырса, жеңе алуға қабілетті. Сонымен қатар, балаларды да жастайынан бастап дұрыс исламды үйрету керек. Мектеп, балабақшаларда арнайы пәндер енгізу арқылы. Жастар өздігімен интернет арқылы үйренсе, түрлі теріс мәліметтер толы, тура жолдан адастырады.